Две девочки-школьницы из одной семьи. Обе сейчас учатся дистанционно. Старшая Диана в московской школе и платно. Младшая Жанат бесплатно в Актубе. Родители были вынуждены перевести Диану в российскую школу из-за скандала с ношением хиджабов. Теперь мать пытается вновь определить ее в местную школу. Мен мектеп дирекциясына кіріп шықтым. 23-ші мектеп Ақтөбе қаласындағы. Қазір оқытамыз балаларыңызды деп жатыр. Бірақ та артынан пандемия бітіп қайтадан мектепке оралған кезде сол мектеп формасы әлі шешілмеген. Сондықтан осы онлайн оқу жүйесін Қазақстанда заңдастырылса екен деген өтініш бар. Кот считал наши яблоки, он будет подпрыгивать, чтобы достать. На период пандемии власти Казахстана сняли вопрос о школьной форме с повестки дня. Это большой плюс для таких школьниц, как Диана и Жанат, которые одеваются по строгим мусульманским обычаям. В управлении образования подчеркивают, что необязательное ношение школьной формы – решение временное. Общие правила никто не отменял. Елдегі төтенше жағдайға байланысты, эпидемиологиялық жағдайға байланысты табысынан айырылған әртүрлі отбасылар өте көп, сондықтан да нақты мектеп формасын алу туралы талап жоқ қазіргі таңда. Ол уақытша ғана нәрсе. Ол талап жоқ болғанымен де мектепке кезекші класстарға келетін балалар ертең жағдай тіпті дұрысталған күннің өзінде де балалардың барлығы мектепке қайтқан күнде де балалар ресми стильдегі киіммен келеді. 2 года назад сотни девочек в актюбинских школах свободно носили хиджаб. Положение изменилось после того, как Министерство образования приняло постановление о единой школьной форме. Несогласные с таким решением родители перевели детей в частные российские школы, где они обучаются онлайн.